Қазақ халқының ертегісі Мөлдір бұлақ. Баяғы өткен заманда бір лашықта бір жас жігіт өмір сүріпті. Ол жер жыртып, егін салып, соны өсірумен күнін өткізіпті. Ол күндегі әдетінше еңбек етіп жатқанда күшті дауыл соғып, егінін ұшырып кетеді. Бірақ ол оған өкінбей тағы еңбектенеді. Дегенімен оның егіні өспейді. Содан көңілі мұқалып, қайғырып отырып, ұйықтап кетеді. Ұйқысында түс көреді. Түсінде бір ақсақал оған: «Қарағым, егінің өсу үшін суғарып жүрген суының басына бар» дейді. Ол оянғаннан кейін тау жаққа жүгіреді. Судың бастауын табады. Судың бастауында бір үлкен тас тұр екен. Ол жалма-жан тасты аударып, оның астында үйіліп жатқан құмды аршып, суды тазартады. Тазартқаннан кейін демалып отырғанда су ақтылап, мөлдір боп ағады. Жігіт қуанғаннан оның атын Мөлдір бұлақ деп қояды. Сол сумен егінін суарып, бақытты өмір сүреді.